Баршаңызға сәлем. Сіздермен бүгін өте дәмді және оңай жасалынатын панкейки дайындаймыз. Ол үшін видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп кетіңіз. Алдымен құрғақ таза ыдысымызға 2 жұмыртқамызды жарып, үстінен қантымызды қосып, қанты ерігенше араластырып аламыз. Қантымыз толық еру қажет. Енді үстінен жылы сүтімізді қосып, бұны да араластырып аламыз. Енді алдын ала дайындап қойған, електен өткізіліп қойған ұнымыздың үстінен қамыр қопсытқыш қосып, араластырып, енді үстінен ұнды аз-аздан сала отырып, венчикпен араластыра отырамыз. Ұнды бірдестен көп салуға болмайды, оны аз-аздан осылай дәл видеодағыдай жасап, салып, араластырып отырыңыздар. Міне біздің қамырымыз осындай дайын болды. Енді үстінен сұйық майымызды құйып, бұны да араластырып аламыз. Ұнды көп қосып жібермеңіздер, өйткені тым қою болып кетеді. Осындай сұйықтықта жасаған жөн. Енді біздің қамырымыз дайын, мінекей. Қою да емес, сұйық та емес. Енді табамызды алдын ала қыздырып аламыз. Сосын үстінен кішкене ғана май жағып алып, осылай қасықпен құйып отырамыз. Көлемін өз қалауларыңыз бойынша қоссаңыздар болады. Қасықпен немесе осындай үлкенірек қасық болса да болады. Және кейінгісін табамызды майлаудың қажеті жоқ. Ары қарай осылай кезекпен құйып отырып, екі жағын қызарта отырып пісіріп аламыз. Біздің панкейкаларымыз міне беті тесік-тесік болады. Осындай болғанша күте тұрамыз. Сосын екінші жағын аудара отырып, қызартып пісіріп алыңыздар. Бұл өте жұмсақ және оңай рецепт. Бір жасағаннан шығады. Және де біздің панкейкаларымыз осындай дайын болды. Міне өте әдемі болды. Және арасы да өте жұмсақ, нәзік. Бетін кез келген тәттілермен сәндеп балаларыңызға ұсыныңыздар және балаларыңызды қуантыңыздар. Мен бұл жерде үзгішенкамен сәндедім. Ас болсын, жасап көруге кеңес беремін.